Айым, сәлем! Балапан, шашың қандай әдемі! Балапан бүгін біздің күшті киндер сюрприздермен ойнайды. Жаным сол. Айымшка, киндер сюрприз ойнаған келе ма? Да! Сенің алдында қандай ойыншықтар бар? Киндер сюрприз ба? Да! Жаным мен, қайсысын ашамыз? Давай, ала ғой. Аша қойыңыз. Көрсетші, оның сыртында қандай суреттер бар? Анау кунг-фу панда. Панда! Панда, панда. Панданы отырған. Аша ғой. Жаным менің. Өзі қобалжып тұр, әрең ашып жатыр. Аша ғой. Аша ғой, балапаным менің. Айым, сен ашқаннан кейін сразу жеп қоясың ба оны? Мамасы көмектесе ғой Айымға. Мама көмектесе ме саған? Я. Жаным мен. Мынаны аш өзің ары. Айым өзі аша алады. Давай. Тон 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 тон. Салат! Мынаны ал, иә. Шоколад. Қағазын ал. Вот, өстіп қағаздарын ал бірінші. Қағазын ал. Айым, астында шоколад бар ма екен оның? Да! Ура! Қазір Айым шоколад жейді. Киндер сюрприз жейді. Айым, киндер сюрприздің ішінде не болады? Салат! Дұрыс, шоколад. А шоколадтың ішінде не болады? Сюрприз! Сюрприз болады, дұрыс айтасың. Жаным менің, қазір сюрприз жейді. Балапан, давай, көрсет, ішінде қандай ойыншық бар екенін көрсет. Қандай әдемі киндер сюрприз. Салатка! Иә, аш. Аш, ішінде не бар екенін көрсет бізге. Жей ғой. Тәтті ма? Жаным сол. Ішінде не бар? Сюрприз, көрсет, қандай сюрприз екенін. Көрсет. Кел, ашамыз, иә? Ура! Мына, жей ғой. Мамасы, көрсетші, қандай ойыншық екенін. Аша ғой. Айым, аша аласың ба? Тоқта. Сөйтіп ашады менің балам. Тістеп ашады. Басасың. Өстіп. Ашылады. Ура! Шығар. Ух ты, ішінде не бар, Айым? Ішінде панда бар екен. Тун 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 тун. Кунг-фу панда. Вот Қазір көрсетеміз қандай кунг-фу панда екенін. Міне, суреттері осындай екен кунг-фу панданың. Иә, күшті кунг-фу панда. Мынандай артында қалған қызыл бір нәрсе бар. Соның бер жағынан наклейка жабыстырамыз. Так, мына жақта әртүрлі суреттер салып қойыпты. Міне, Айым. Кунг-фу панданың неше түрлі суреттері бар екен? Айым, не болып кетті? Айым, қандай ол, не ол ойыншық? Панда! Ух ты, әдемі панда шықты, иә? Иә. Көрсет, папа. Ал енді екінші панданы аш, екінші киндер сюрпризді аш. Айым, ана екінші сюрприз қандай, не бар ішінде? Аша ғой. Көрсетші, қандай сыртында суреті бар? Ол Кім ол? Маша и медведи. Маша и медведь, иә, балапан? Маша, иә, қара. Кім мынау? Маша медведь. Дұрыс, мен Маша аю, мен иә? аю. Аю! Ура! Маша мен аю. Салатка! Тағы да ішінде шоколадка бар. Айым, шоколадканы сен жей ғой. А біз ішіндегі сюрприз көреміз, иә? Я буду. Давай, сюрприз көреміз. Я буду. Мынаны аш. Том та том та том том том. Иә, өстіп. Тарт. Тарт, қатты тарт. Мамасы, О, Айымға көмектес. Көр, қара, кім бар ішінде? Ішінде Маша мен Маша. Маша ма? Медведь па? Аю. Аю бар екен. Аю. Аю емес Көрсетші. қой ол. Ол кім? Ол, қараңдар, мынау білмеймін кім екен, папасы, қара. Так, тағы да көреміз не екенін. Морж деп тұр. Мына жақта қызық бір нәрсе бар екен. Куница ма, әйтеуір бір аң екен. Қызық аң екен, жарайды. Не, көрсет папаға. Айым, папаға көрсет. Папа. Ау, Қара. көрсетші, қандай ойыншық екенін. А, сол жаңағы куница ғой. Ал, Айым, енді тағы қандай ойыншықтарың бар, көрсетші. Нанасы. Аша ғой сол үлкенді. Үлкеннің ішінде не бар Мынаны екен? ашамыз ба? Қайсысын ашамыз? Нанасы. Ал, Үлкенді ашамыз, мамасы, үлкенді үлкенді ашамыз. Әкел, ашамыз. ашамыз. Оны қалай ашады екен? Ма. Қандай үлкен ол, балапан? Мынау үлкен киндердің ішінде шоколад жоқ екен, иә? Мам. Ода шоколад жоқ екен. Машинка. А, ішінде маш... Ух ты! Машинка бар! Қандай әдемі машинка! Мынау қандай машинка? Айым, Көрсетші бізге қандай машинка екенін. Мынандай еще кәмпит бар екен. Ішінде конфеті бар екен. Тәтті конфет. Айым, машинканы берші, мен көрсетейін машинка қандай екен. Машинканы берші. Көрсетейін. Мынау қандай машинка? Ешкімге белгісіз. Кран. Бұндай машиналарды Аса пап. Эвакуатор дейді. Папа, көрсет, қандай ішінде кәмпит бар екен. Иә. Қандай бұл кәмпит бар? Ой. Ух ты, қандай кәмпит бар ішінде? Ас. Иә. Сол кәмпит жейсің ба? Мамасы, ашып береміз бе кәмпитті Айымға? Ашып береміз. Давай ашып береміз. Айым, сен екінші қандай ойыншықты ашамыз? Енді қайсысын ашамыз, балапан? Ала ғой соны. Мамасы, Сен көмектес кәмпит. Айымға ашып беруге, иә? Сен мына кәмпит же. Мхм. Біз қазір оны ашамыз. Мынау Спанч Боб екен. Спанч Боб. Спанч Боб екен, иә. Спанч Мамасы, Боб. аша ғой. Қазір қай жерінен ашады екен? Айым, саған Киндер Сюрприздің шоколады ұнай ма? Неге, ол тәтті ма? Тәтті ма? Жаным менің. Айым, сенде қандай көп Киндер Сюрприз бар? Сен осының бәрін қазір жеп қоясың ба? Да. Осының бәрін жеп қоясың ба? Ойбай. Мамамыз біздің Киндер Сюрпризді ашты. Қазір көреміз. Ішінде Спанч Боб бар ма, жоқ па, иә болмаса? Аша ғой. Айым. Кім бар ішінде? Ішінде кім бар? Кей. Кім ішінде? Спанч Боб. Кей. Спанч Боб. Кей. Айым Спанч Боб деген мультикті көп көрмейді. Содан Спанч Бобты танымайды. Танымайды. Мынау мынандай Кей. ойыншық. Кей. Ух ты, қандай әдемі ойыншық. Мені клей. Мамасы, жақынырақ көрсетші, көрсет. Клей. Клей. Иә. Клей, клей, иә. Ол өзі күшті ойыншық екен. Егер бір қырынан қарасаң бір сурет, екінші жағынан қарасаң екінші сурет шығады екен. Да. Иә, балапан? Иә. Мхм. Ал тағы да аша ғой. Ана үлкен Қайсында? қызыл. Осыны аш. Жарайды, соны аша ғой. Өзі кіп кішкентай. Қызғылт. Иә, мамасы? Иә. Pink. Pink, иә, дұрыс айтасың. Розовый, pink. Pink ана розовый. Мынау Мені мана аш. мен. Өзің аш. Сен аша ғой, балапан. Молодец! Не ішінде? Ішінде кім бар? Кәмпит. Кәмпит. Тағы қандай ойыншық бар? Ой, кішкентай кәмпит. Аха. Ал ойыншық қандай? Әкел мамаға. Ойыншық қандай? Тағы сол сияқты екен. Клей. Төпек. Ол да клей ма? Ой, ішінде принцессасы бар екен. Кішкентай принцесса екен. Иә. Кел. Ол да бір нәрсеге жабыстыратын наклейка. Міне. Иә, кішкентай принцесса көрінбейді да. Жарайды. Айым, ана үлкен Киндер Сюрпризді ашайық па? Үлкен. Қайсысын ашасың? Соны ашасың ба? Жарайды. Мамасы. Айымға ашып берші әдемі Киндер Сюрпризді. Мені клей. Иә, Клей. Клей. Қазір оның барлығын клеить етеміз. Сосын видеоның ең соңында біз қандай ойыншықтар шыққанын барлығын бір-бірін тізіп қойып, Да. сіздерге көрсетеміз. Айым, қара, мынаны ашамыз. Иә, тағы да Киндер Сюрприз. Аша ғой. Ура! Мына татама тата. Ішінде қандай ойыншық бар екен, көрейік. Аш. Девочка ғой деймін. Принцесса ғой деймін, иә? Принцесса? Аш. Қандай күшті. А, мынау колечко екен. Ой, мынау қолға тағатын сақина ғой. Иә, балапан? Кел, папа, папа көрсет мына. Мхм. Так, Біз жасай береміз. бұл не? Клей. Клей. Қазір көрсетейін. Айымға осы жолы тағы да бір Ай, әдемі. Міне мынандай Көрсет. принцесса Папа, судың астында көрсет. жүретін мындай әдемі қолында сақина болу керек. Бұл сақинаның түрі осындай. Қазір Айым көрсетеді. Міне қазір Айым көрсетеді. Айым, көрсетші сақинаңды. Көрсет. Көрсетші, қандай әдемі. Қандай әдемі. Тран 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 Қара, тран. папасы, мынау ашылады екен. Ішінде Ух ты. маржан бар. Тура анау. Жемчуг, маржан. Иә, иә, иә. Нет. Ашайын. Теңізде болатын маржанның раковинасы сияқты. Раковина қазақша қалай болды? Раковина, в общем. Мамасы, енді анау үлкен ашайықшы, үлкен осы жұмыртқаларды, сюрприздерді. Қазір Айым өзі. Айым, қайсысын ашамыз? Қайсысын Көрсет. ашамыз? Нанасы. Жоқ, сен мынаның үшеуінен таңда. Ойыншықтардың ішінде қайсысын ашамыз сюрприздердің? Давай, ура! Мынау Папа кім бағанадан Айым? бері Мынаның тосып отыр. ішінде. Аю. Аю. Аю бар ма? Онда қазір аю көреміз. Мен осыны Аш, ашамын. аш өзің. Иә, сен аша ғой, балапан. Аш, қатты. Тарт. Бас, бас, күшпен. Ура! Ақылдым менің. Алақай. Ішінде кім бар екен? Кімбит. Кәмпит. Сосын қандай ойыншық бар? Аю. Но Маша и Медведь ғой. Иә, балапан? Жұмсақ екен өзі. Өзі жұмсақ екен. Қараң. Иә, осындай әдемі медведь бар екен. Артында мындай құйрығы бар. Өзі үлкен. Күшті ме, Айым? Иә, өте күшті. Енді қайсысын ашамыз, Айым? Айым, енді қайсысын ашамыз? Кішкентайды ашамыз. Жарайды, осыны ашамыз. Балапан, шоколад жейсің ба? Жарайды, жарайды. Тойды балапан уже шоколадқа. На, Мен аш, Айым. Аша ғой өзің. Тарт, қатты. Аш, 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 аш. Молодец! Айым ашты. Көрсет, қандай ойыншық бар екен. Аш. Конфет қой, қой сол жерге. Қоя сал. Аш. Мама саған ашып береді, қоя сал. Иә. Енді ойыншықты көрсет, қандай ойыншық екен. Кей. Клей. Тағы да клей. Ой. Мынау кішкентай ойыншықтардың барлығынан, ой, кішкентай киндердің барлығынан клей шығады екен. Иә. Айым бәрін жаңа тізіп қойды. Тағы да клей, иә, балапан? Оның барлығын ең соңында қазір көрсетеміз қандай екен. Так, молодец. Айым, енді ең соңғы киндер сюрприз ашамыз. Давай. Айым, ашамыз ба мынаны? Ең соңғы киндер сюрприз ашамыз. Давай, пониді ашамыз. Ананың ішінде пони бар. Аш, Айым, өзің. Өзің аша ғой. Аш. Кішкентай пони. Қандай әдемі. Қандай әдемі, көп пони бар екен, көп кімбек. Көрсет бізге. Көрсетші бізге, балапан. Осында қойып қой. Молодец. Өте әдемі пони. Көрсет. Қандай әдемі пони. Иә. Көздері қандай әдемі, жалыны қандай ұзын. Айым, пони Әдемі. қарашы. Көп пони бар екен айында. Қандай әдемі. Иә, балапан, ала ғой. Нені ашайық? Мамасы. Мамасы, Жарайды, ашамыз. ойыншықтардың барлығын ортаға тізіп қойыңдар. Қазір сен. Айым, ойыншықтардың бәрін қой ортаға. Барлығын ортаға қойып қой. Мына жерге, понидің жанына қойып қой. Иә, қойып қой сол жерге. Мен. Жарайды. Біз мына қой қоямыз. Иә, жарайды. Қазір қоямыз. Міне пони бар бізде. Бір пони. Аю. Аю, Маша и медведь. Машина. Аш. Қазір. Айым тәтті жегісі келіп барады. Жей ғой, балапан. Қандай кішкентай конфеттер. Сосын бізде Куница бар. Сосын бізде тағы да кішкентай кунг-фу панда бар. Иә. Мынандай сосын нелер бар. Сосын көп-көп әртүрлі клейлер бар екен. Иә. Иә, балапан? Айым, ұнады ма саған? Тағы да киндер сюрприз жегің келе ма? Жарайды, келесі жолы тағы да жейміз. Айым, пока, сау бол. Пока, сау бол. Сау бол, жаным. Пока.